Енді магазинді зерттейтін боламыз. Қазір бір рекомендацияда тұрған бір магазинге кіре салайық. Мысалы, мынаған кіреміз. Кірдік делік. Бұл жерде мынау бізде заголовок, атын айтып тұр. Мына жерде не сатып атқаны сондай жазылып тұр. Сосын давайте былай скриншот скопировать ете аламыз. Мынау бірінші тұрған скопировать, екінші тұрған осыған сәйкес товарларды шығарып береді. Мысалы басайық. Міне дәл сондай товар шығарып беріп тұр. Ценасы әртүрлі, бірақ дәл сондай товар, сәйкес товарлар тоже. Мысалы, сіз жаңа осыны көрдіңіз делік. Осыны көрдік. Бұл 24-9 дейді. Мынау 29-5 уже басқа бағада. Мынау 69-9 тоже. Бұл енді осындай. Енді тағы копировать етіп аламыз. Переводчикке саламыз. Ставить етеміз. Гонконгский стиль дейді. Лето, новый дизайн, высокого класса, мода, американский стиль. Короче, бұл юбка, юбка деп тұр. Топ из 2 частей дейді. Может, топты да сатып жатыр екен. Қазір көреміз оны. Ол үшін біз осы қызылды басамыз. Топ дейді. Топ сататса, значит, мынау. Міне, плюс болып тұр. Бұны да скриншоттап алып қараймыз. Значит, бұл не деп тұр? Топ плюс юбка деген ғой. Көреміз қазір. Так, камера. Кірдік. Мына жерде 2 части топа плюс юбка дейді, набор дейді мне. Но юбка одна часть, верхняя часть, но топ екен. Мынау юбка екен екіншісі. Біріншісі топ, екіншісі юбка дейді. Рекомендуется до 90 кошек дейді. 90 кошек дегеніміз ол не ғой? 90, значит, ол 90-ды 2-ке бөлеміз. 90-ды 2-ке бөлсек 35 па? То есть 45 дегенім. 45 килограммдық қыздарға болады бұл. Кәс. Міне. Топ қанша? 24-9. Бізге 24-9 деп жаңа топты көрсеткен екен бағасын. Ал юбка бізде 42-12. Ал екеуі бірге қосып 62-82 дейді. Бұл жерде S, M, L, XL дегендер бұл Қазақстанның размермен кейде сәйкес келе бермейді. Кейде келеді, кейде келмейді. Әртүрлі магазиндерде әртүрлі болады нелері, размерлері да. Сол үшін біз осы неге қараймыз? 90, 90, 100 дегенге қараймыз. 90, 100 дейтін ол 45 килограммнан 50 килограммға дейінгі қыздарға келеді. МК, 100, 115 дейді. 50 килограммнан бастап 55 килограммдық қыздарға, ЛК. Солай кете береді. Яғни біз оны 2-ке бөлеміз ғой, 100-ді 2-ке бөлеміз, сол кезде 50 килограмм. Енді мына жерде бір ғана қыз алып жатыр екен. Иті оның өзінде күтіп отыр. Мысалы, бір адам қосылған, бұл қыз күтіп отыр. Мен қазір қосылып кетсем, осылай. Мынаны басамда, қызылды басамда, қосылып кетем ана қызға. Сол кезде бізге осы бағамен келеді, скидкадағы бағамен, мына жердегі бағамен келеді. Ал так өзінің ценасы қымбатырақ, 70-те 80 дейді. Бізге жаңа 62-ге берді, 62-ге берді, міне 62-де 82. Мына жерге қосылып кетуге советую вообще сіздерді, өйткені қосылмасаңыздар, сіздерде мысалы мынаумен ала бересіздер ғой, бұл бір күні бітеді бұл да. Мысалы өзіңіз алғыңыз келіп тұр, осына басасыз, бұл бітеді. Сол кезде бітіп қалған кезде, мысалы мына жерде ешкім жоқ болып қалады да, кейбір магазиндерде ешкім қалмайды, жалғыз өзіңіз алғыңыз келіп тұрған товар болады. Сол кезде мына уже істемей қалады сізде. Лучше қазірден бастап осы адамдарға қосылып ала бересіздер заттарыңызды. Мына жерде отзыв жазылып тұр. Отзыв 87 отзыв қалдырыпты. Міне суреттер бар. Мына жерде қытайша көбісі, қытайша жазылып тұр. Мына жерде мынандай видео жүріпті. Көрейік. Не типа жіптері шығып жатыр. Енді былай түсінгенім. Қазір оны аударып көреміз, не деп жатыр екен.
Давайте аударып көрейік. Так, скриншоттап аламыз. Кіреміз переводқа. Енді камера. Сосын галерея. И не дейді. Дейді, качество изготовления слишком грубое, а экспресс-доставка слишком медленная дейді. Извините, дейді, мынау жазып тұр өзі несі осы кісіге магазиннің менеджері. Поцелуй, извините, что доставил вам неприятности. Извините, небрежность инспекторов качества вызвала эту неприятность. И это впервые после инцидента дейді. На жерде очень красиво, хочу заказать дейді. На жерде тоже. Ішінде бір отзыв онша емес екен. Бір отзыв онша емес, бірақ қазір бұны рейтингін анықтаймыз. Так, мына жерде мынау общий отзыв дейді. Мына неде магазинде қанша киім бар, сол отзывтардың барлығы осы жерде тұрады. Так, мына жерде костюмға отзыв қалдырыпты. Тұқымаға тоже. Мына жерде рубашка. Осы жерден де қарауға болады. Енді магазин ішіне кіретін болсақ, мынаны да басып кіруге болады. Мына төбесін былай магазиннің өзін басып кіруге де болады. Ол үшін жаңағы шығамызды мынаны баса саламыз, е? Немесе мынаны баса саламыз. Кірдік. Мына жерде типа не деп тұр? Ну, енді сақтап аласыз. Мысалы, сізге магазин ұнап тұр ма? Мысалы, заттары бұны плюс деп өзіңізге сақтап аласыз. Подписаться етесіз. Подписаться еттік. Еттік. Мысалы, сіздер осы магазиннен өстіп қарап отырасыздар да, мысалы, бірнеше зат ұнап қалды делік, бір магазиннен. Оны біз былай жүректі басамыз да таңдаймыз. Так. Жүректі басамыз да таңдаймыз. Жарайды, бір таңдай салайыншы, біреуін. Қызылды басамыз. Бізде корзинаға кетіп қалады ол кезде. Тағы біреуін таңдаймын. Мысалы, мына жүректі тағы таңдаймын да. Мысалы, розовый юбкамен топ, тоже біреуін таңдай салайын. Қызылды басамын. Тағы корзинаға кетіп қалады. Уже 25-64 юань болып тұр. Тағы біреуін таңдайын. Так, міне мынаны таңдайын. Сосын бұның юбкасын таңдадым, м-касын таңдадым, қызылды басам. Тағы 168-54, Осылай осы жерде уже төлей берсеңіздер болады. Мысалы, қызылды басасыздар. Міне, мына жерде жазылып тұр. 49-да 9 скидкамен, 47-де 92 юаньға беріп тұр бізге. 62-де 82 өзінің бағасы, скидкамен 60-да 31 юаньға беріп тұр. Дәл солай. Өстіп неге кетеміз? Уже төлейміз затты. Төлеу үшін виза дегенді басамыз. Бастық. Енді қызылды басамыз. Так, бізге адрес жазып тұр. Адреске енді келеміз. Шыға тұрайын. Бұл енді түсінікті шығар. Общий төлеу, қайтадан келе жатармын. Мына жерде біздің магазиннің рейтингін анықтауға болады. Қалындай жақсы ма, жаман ба деген сияқты. Мына жерде жұлдызшалар тұр. 5 жұлдызша тұр. Оның 4,5 ғана жанып тұр. Значит, ол жақсы деген сөз. 3 жұлдызша ғана қызыл болып жанып тұрса, значит, ол средний, онша емес. Жаңағыда жыртық-мыртық көбейіп кеткен, мысалы, отзывтарында сондайлар. 4-тен бастап магазиндер отзыв неғып тұрса, рейтинг жақсы болса, значит, ала беріңіздер. Сосын мына жерде жазылады астында. Осының юбканың несі жазылады. Не дейді жаңағы? Типа матасы, анау мынау, қазір көрсетемін сіздерге. Так. Не. Провинция, место доставки провинция Гуандонг, юбка трапеция, юбка миди дейді, короткий рукав жаңағы топтікі, сплошной цвет дейді, серый цвет қойында. Сосын материал ткани полиэстер дейді. Осылай жазылып тұрады барлығы астында. Шықтық.
Енді мысалы бізге мына юбка сохранить ету керек болса, мысалы суретінше үстін басып тұрамыз, сосын мынау бірінші жазуды не қыламыз, басамыз, сол кезде скачивание уже жүрді, галереяға уже сақталды деген сөз. Мына қызыл тұр ғой, осын бассақ, бұл жерде айтады 158 юаньға осы магазиннен зат алсаңыз сізге 7 юань скидка жасаймын дейді. 7 юаньның 500 теңге деймі болады. 500 теңге скидка жасайды сізге. 158 юаньға алсаңыз. Сол жерде скидка жазылып тұрады көбінесе. Мына жерде 1792 адам алған екен мына юбканы, бірақ 87 адам отзыв қалдырған. Бұл түсінікті деп ойлаймын. Осымен бітті. Келесі сабақта кездескенше.